Ал Европа орталық банкының басшысы Марио Драги көпшілікке 20 евроның жаңа түрін таныстырды. Жалпы айналымға бұйыл қарашаның 25-інде түседі. Жаңа банкнотта қорғаныш элементтермен түсін өзгертетін әрі суретпен әрленген голограмма да қолданылған. Ал ескі 20 евроның қолдану мезгілі шектелмейді. Олар айналымнан біртіндеп шыға бастайды. Айта кетейік, евро Европаның бірнеше елінде ресми төлем құралы болып табылады. Қазір айналымда 5 және 10 евроның жаңа түрі бар. Жаңа банкнот евро аймақта өмір сүретін 338 миллион тұрғының евроға деген сенімін артырады деп үміттенеміз.